Сіздің балалық алғашқы махаббатыңыз есіңізде ма? Жоқ, есімде жоқ. Жоқ. Бұл сұраққа жауап беруден Жоқ. бас тартамын. Ашуға болмайды. Давайте, қай мектепте болды ма ол? Дархан аға, мен ұстап жатыр Мектеп- мыналар, айтыңдаршы. Қай уақытта болып еді ол? Мектепте. Мектепте. Мгм. Қай класста болды? Тоғызыншы класста. Тоғызыншы класста. Енді алғашқы махаббатыңыздың есімін білуге болады десең, әрпі, бірінші әрпін айтшы. Е, қойыңдаршы. Мәз болып қалсын да ол да. Кім батыл, өзінің алғашқы махаббатын комментарийға жазып кетсін. Және де осы кино, «Мафия» киносында брат. Ой, бля! Жалпы, балалық шақтағы алғашқы махаббатыңыз есіңізде ма? Жоқ, прям реально ма? Реально сүйіп қалған. Былай, міне, осознанно, мысалы, қазір мен 25-темін ба, осознанно болған бір қызым бар. 8 мартта сыйлық бересің, понедельник жақсы көресің, вторник ажырасасың ғой сонда. 10 минуттық махаббат дейсің. Все, біз деген 8 мартқа жвачка бергенбіз. Бізде сол тампон. Достар, алғашқы махаббаттарыңды комментарийға жазып кетіңдер, батыл болсаңдар, әрине. Көрейік. Сыртымнан қарап ақ, сен сұлу едің, сен сұлу едің, бірінші махаббат. Жуырда «Мафия» киносы барлық Қазақстанның кинотеатрларында. Бізге тіркеліп қойың және де төмендегі фотода кім мафия екенін табыңыз.